Хәйерле көн, хөрмәтле тамашачылар, эфирда алдына сығарылышы. Бүгінгі тапшыруда біз һезді илдің төп байрамдарының бірі еңеу көні Күміртауда нисек өтуі менен таныштырасақ біз. 9 майда Күміртау бар илкеуі көк бүйік еңеу көнін білделәне. Күн ағымында байтақ саралар білделенген. Олардың ин көлемлігі ол өлімхіз полк харакеті. Онда қатнашырға тілеусілер ертәңгі 9-дан Күмірсілер майданында ейіла башланы. Ин мүхімі көптер ғойлелерімнен келе. Харакет алдынан барғыла дүйім фотоға түшті. Сегодня мы восстанавливаем традицию фотографирования участников Великой Отечественной войны, вернее, их портретов вместе с их потомками. Эта традиция была рождена в городе в 1960 году, и мы решили, что будет целесообразно, да и сами участники Бессмертного полка об этом просили, давайте все сфотографируемся, чтобы как ранее было. Любов Попова архив бөлігінің начальнигі, Үлімхіз полк проектін өткәрі инициаторы. Бұл күнді ол өзілі харакетті қатнаша. 4 года Бессмертный полк в нашем городе. Я с портретом своего деда все время прихожу, потому что он пропал без вести. Я пока найти не могу концов. Знаю точно, что погиб в Харьковском котле, но где похоронен, а может быть и не похоронен, как многие тысячи, миллионы пропавшие без вести в годы войны. Фотоғуреттерді атайдар, олатайдар, ағайдар, апайдар. Бүгін олар стройда, Үлімхіз полк составында. Хәм бұл оларды хәтерін хақлаған яқындарына көрә мүмкін бола. Мен әтейімнің фотографиясы біле келдім. Ол бұна 9 майны Прага шәһәрінде қоршала 9 майда. Мына карточкасы шының фотографиясы таны кісінде. Ол танкиіз болған офицер. Соғышқа бара. Тәуде соғышқа түгіл, танковый училище Қазанға берілер, ұқырға танк кейсқа, срочный, қысқа уақытта. И шынан кетә соғышқа, Польшадан өтелер, шынан сын Астрава шәрлерін өте, шынан сын Прага шәрінде 45-ші ел 9-ші байыны қаршы алалар. Әтеймінің фотографиясы 5-ші елі туған ей, әнеге Германияда Сталинградта болып, 112 Это дивизия да болды енді. Бердінгі қатты барып, еріп қайтты енді. Ешен сау қайтып. Совет председателі қайтқашын пенсияға шыққан шындашылар. Бұндай тарихтар байтақ. Үлімхіз полк бар харакет барышында толылана барды. Проекттің ең түп бұрыстарының бірі біздің үшін яқты тұрмыш яулаған кешілердің хәтерін хақлау. Хәр ғайләнің бүйік ватан хуғышы мінен бәйлі өз тарихы. Ең мүхімі яқындарды хәтерләу, әм олардың торағында хәтерді бұғындан бұғынға тапшыру. Балалар, ейендер, бүләлер, тұнлы оркестр башқарауында хәрби марш асында өз қорамдардан яқындарының портреттерін алып барды. Күмірселәр мәдениеті өзәге янында полк төзілген вақытта өзәк майданда ертәңгі 10-сы яртыла ветерандар йыйыла. Барғы Күміртауда 46 һуғышта қатнашушылар, һәм 970 тыл хезмәткәрҙәре. Билдәле сәбәптәр буйынса барғы ла килә алмай, өлкән йәштә булыуҙары һәм һаулыҡтары насар булыуға күрә күптәр өйҙәрендә ҡала. Стройҙа иң ныҡлылар. Советтар майданында барған иң сағыу сараларҙың береһе ул строй һәм ер смотры. Төрлө хәрби ғәскәрҙәр формаларына кейенгән ҡыҙҙар һәм егеттәр үҙәк майҙандан марш менән үтте. Төҙ стройҙар менән улар тантананың төп геройҙары ветерандар алдынан үтте. Парад менән хәрби комиссариат бүлеген начальнигы подполковник Рамил Хайрудинов командалыҡ итте. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 71-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Строй смотрын өткәрі 30 йыллық тарихқа ие. Бұл күнді майданда 12 команда үйд ұсталықтарын көрһәтте. Бұл 300-дән ашу курсанттар. Парадты ветерандар қабул ите. Ұшы егіттәргә қарап, олар лайықлы смена өтеуіне ашана. Курсанттар үшін бұндай аудитория алдында сығыш яһау үтәле яуаплы. Бұл күнді шулайық хәрби патриотик клубтары арасында асық ярыштар һәм строй смотры конкурсы һөҙөмтәләре аталды. Шулай еңеүсе кубогы Республика политехника лицейының батыр хәрби патриотика клубына күсте. Ер һәм смотр стройына килгәндә
бүлігінде бүліктердің ең яқшы командирдары аталы. Бұл Александр Барсуков авиация техник колледжі, әм Максим Пашуткин бірінсі гимназияның Виктория Харби патриотика клубы. Ең яқшы строй әдірлігі үсін шәқси зачетті ең өсетті бірінсі гимназияның Владислав Филиппов танылы. Икінсі орында 6-сы мәктептен Әлфия Нұрғалиева. Үсінсі орында Павел Нестешов, 10-сы мәктеп. Командалар арасында үсінсі орында Тау колледжі. Икінсі орында педагогия колледжі курсанттары. Ең өсетті авиация техник колледж командаға танылы. Мәктептер арасында үшінші орында Возрождение Харби Патриотика клубы, үшінші мәктеп. Икінші орында хұқық хақлау юнәлішіндегі 6-сы мәктептің кадет классы. Хәм еңеусе есіміне 1-сі гимназияның Виктория Харби Патриотика клубы, хәм 10-сы мәктептің хакимет башлығы янындағы роты лайық болалар. Сығыштардан оң ветерандар Владимир Ленин хайкәліне сәскәлер халды. Оңынан ветерандар зұр болмаған колонналар мінен төп саралар орыны Харби һәм хедмәт даны монументы янына юнәлді. Олар мінен бірге хүрмәтлі қонақтар бара, артабан ямәғи өйшмалар, һәм үлімхет блокта қатнашысы кішілер. Ветерандар бүгін дә 71 йыл элек болған вақиғаларды тетіреніп хәтерге ала. Иван Исайкин тыл хедмәткәрі. Ең өкінін батуда қаршы алдым ти ветеран. Уға барғы 14 йәш була. Радость, наверное, чувствуешь, да? Ну как же, я не только рад. Рад я за всех. Рад за всех. Да. Потому что мы победили. Мы всех на колени поставили. Спасибо тем, кто был на передовой. Спасибо тем, кто находился в поле. Находился... У станков, у всего. Да. Спасибо всем. Я победу встречал в Третьем Белорусском фронте. Да. Даже встречался с рук генерала армии Черняховского. Получил первый боевой медаль за боевые заслуги. Да. За то, что вовремя мы... На фронт доставили для «Катюш» долгожданные для солдат. Они хорошо пугали немцев. Тантана башлар алдынан тыныслық майданына еңеу байрағын Россия Федерация һәм Башқұртыстан Республиканың флагтары индірілді. Бар елусларды һәм тәу сиратта ветерандарды һәм тыл хеметкерлерін хакимет башлығы Борис Беляев тәбрікләне. Ул еңесілер бауынына тыныс хауа өсін рәхмәтін білдірді. Я сердечно поздравляю вас с днем нашей Великой Победы! Мы низко склоняем головы перед всеми, кто сражался и трудился во имя Победы. Миллионы погибли, защищая родную землю. И миллионы людей сегодня испытывают радость и скорбь, волнение и преклонение перед теми, кто победил в Великой Отечественной войне. Құтлаулар, тілектер һәм рәхмәт һүҙҙәре менән ветерандарға Харби комиссариат бүлеге начальнигы Рамил Хайрудинов мөрәжәғәт итте. От всей души поздравляю вас с самым дорогим и светлым праздником – Днем Победы. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия и мирного неба над головой. Бүйік Ватан һуғышы ветерандары есімінен яуаплы һүҙ менән Закир Әғбәров мөрәжәғәт итте. У нас у старшего поколения бывает минуты печали и уныния. Но однако, когда мы видим вот эти стройные ряды наших юных кумертауцев, появляется чувство оптимизма. Боевые и трудовые традиции продолжаются. Еңі күні ұсынлап та көз яштарымнан толған байрам. Хуғыш элеке советтар елінің бәр ғайләхіне қағыла. Бүйік еңеудің хақы 26 миллион ғұмырдар. Елуслар тынлық минуты мінен яу яланында хәләк болғандарды һәм сираттағы байрамға теклем яшәп етмәген ветерандарды иҫке алды.
Бүйік Ватан Хуғышы яуынан әйләніп қайтмаған яқташтар істәлігіне. Оларға батырлықтары үсін рәхмәт білдіріп, Советтар Союзы герои Ғафетулла Арысланов есіміндәгі Гефес Хәрби Патриотика клубы курсанттары мәңгілік отқа гирляндылар қалды. Изге юла бойынса бұл күнді Хәрби һәм Хәдмәт Даны монументы янына хәдмәт коллективтары сәскәлләр қалды. Байрам программаһы көн агымында барды. Был акциялар һәм концерттар. Үзләренең сығыштарын ветерандар өсөн ижади коллективтар бүләк итте. Но выжил дед от множества ранений и наказал прожить мою земную жизнь. И наказал прожить мою земную жизнь. Ортабан Советтар майданында изге юла буйынса Көмертауская время газеты бүлягіне еңіл атлетика эстафеты болып өтті. Сора ел хайын өте. Онда мәктәп оқушылары, студенттар, хидмәт коллективтары қатнаша. Ярыштар хүдімтәнді 3-сі орында 6-сі мәктәп оқушылары, 2-сілі 3-сі Башқұрт Республика гимназия командығы, әйін өсілер 1-сі гимназия спортсылары. Студенттар арасында 3-сі орында Ырымбур дәүләт университеті филиалы, 2-сі орында Тау колледжі, ең өсілер Өфі дәүләт авиация техник университеті филиалы. Авария құтқару іштары идаралығы ұйышмалар арасынан 1-сілікті яулай, сөнкі өз категорияда сарала қатнашысы бірден бір команда бола. 9 май Олатайма еңі өсін рәхмәт есімі астында автоудыш ойыштырылды. Сараны өткәрісілер түп басымды қауфызлік құраударына яғаны. Тәртіп бұдуды кесәту мақсатында маршрут алдан аталмай. Хәрәкет башланыр алдынан ойыштырыслар автоудышта қатнашысларды машиналарын бедегендәрі өсін мақтау грамоталарына бүләкләне. Грамоты также награждаются за самое реалистичное оформление. Участник автопробега «Спасибо деду за победу» Ринат Нуреевич. Байтақ автомобильдар ихтибарһыҙ ҡалманы, сөнки улар һуғыш һәм һуғыштан һуңғы йылдарҙан һаҡланған. Автоколонна башында газ машинаһы бара. Был ысынлап та музей экспонат. Ул Күмертау автотранспорт ойошмаһыныҡы. В этом году будет 80 лет, 1936 года выпуска. С конвейера сошла 40 лошадей, 50-60 км развивает скорость, 1,5 тонны грузоподъемность. Вот технические данные. Легендар полуторка маршрут бойынса бару гына түгел, бортында Яш гвардия агит бригадаһын алып барды. Кешке программаны тынлы оркестр концерты асты. Ел хайын улар башқаруында хуғыш елдары көйдерін тыңларға тихтәлеген кеше ейлі. Бұл баремға айрыса төхтәр өттей. Ортабан сәғәт хайын айрым концерт программалар барды. Үздәрінің сығыштарын қала халқына айрым башқарусылар, хәмежәде коллективтар бұл әкетті. Бұл хуғыш елдары патриотик тематикалы һәм түрлі совет фильмдарымынан бәйлі номердар болды. Байрам саралары тезмәген салют тамамланы. Құрметлі тамашасылар, ұшыныңна біздің сығарылыш тамам, иқтибарығыз үшін рахмет, келесі сұрашыңға тікелем, хау болғыз.